Павлодардағы мектеп лицейнің бірінде 270 мың теңгеге аквариум күтіміне арналған лот сыбайлас жемқорға қарсы еріктілердің күдігін тудырды. Белсенділердің айтуынша, ақша мүлдем қажет емес қызмет түріне бөлініп отыр. Мәселе қаражаттың аз немесе көп екендігінде емес дейді белсенділер. Екіншіден, аквариумға көрсетілетін қызмет жүктемесі соншалықты ауыр емес. Оны пән мұғалімі оқушылармен бірлесе отырып, сабақ үстінде атқарып тастауға болады деген ойда. Бір айда 4 рет суды өзгерту керек деген мәселені қойған екен. Бірақ мәселе бұнда емес. Мәселе барлық құқық бұзушылық бізде. Кішкентай бұзушылықтардан басталатын естен шығармауымыз керек. Сондықтан да оның жаңағы сомасы ондай көп көзге түсетін болмаса да біз оған көңілімізді міндетті түрде бөлеміз. Енді ешкімге құпия емес, былтыр осы білім саласында мониторинг жүргізілді, иә. Сыбайлас жемқорлық департаментімен бірлесіп. Соның қорытындысы бойынша міне қаншама қылмыстық іс қозғалғаны жасырын емес қой. Белсенді Нұргүл Қайырденова бұл сатып алу заңға қайшы деген ойда. Өйткені мемлекеттік сатып алу туралы заңның бір бабында бюджет қаражатын үнемді және тиімді пайдалану туралы бап бар. Сондықтан болашақ үлкен қылмыстардың алдын алу үшін кішкентай мәселелерге де назар аудару керек екендігін айтады. Қызғалдақ балабақшасындағы 62 миллион ұрланған. Бұл бір жыл ішінде ұрланған нәрсе емес қой. Бұл 7 жыл ішінде ұрланған дүние. Сонда олар бірінші кішкентай құқық бұзушылықтан бастады да, ешкім көңіл аудармағаннан кейін олар қарай өсе берді, сөйтіп үлкен сомаға айналып шықты. Міне біздің бұл мәселені көтеріп отырғанымыз осындай. Ал мектеп әкімшілігі лотта ешқандай заң бұзушылық жоқ екендігін алға тартты. Аквариум көлемі 420 литр болғандықтан, мұндай көлеммен арнайы маман жұмыс істеу керек деген шешімге келген. Әрі балалардың қауіпсіздігі үшін де мектеп әкімшілігі осындай шешімге келдік дейді. Осы аквариум бізде үлкен ғимараттың орталық фойесінде орналасқан. Сондықтан бұл енді арнайы маман өзі келіп суын тазалап, жаңағы жемін беріп, қарағаны дұрыс деп ойлағанбыз. Өйткені бұл аквариумымызда жыл 12 ай тұрады ғой. 90-ның соңында келеді, жазғы демалыс кезінде келеді, оқушылар болмай қалған сәттер болады. Сол кездерде оған бір қарауды қажет етеді. Өміріне қауіп төндіруі мүмкін. Енді қандай қауіп төндіреді? Енді үлкен ғой, 420 литр су. Оның жемін берудің өзі де енді абайлап қарамаса, кішкентай балықтар өліп қалуы мүмкін, көбірек беріп қойса. Енді шыныдан жасалған, мүмкін ол төгіліп қала ма, мүмкін жылжылатқан кезде біреудің шыны қолын кесіп кете ма, оны енді оқушыларды араласпаған дұрыс деп біз шешім қабылдадық әкімшілікпен. Алайда кімдігі дұрыс екендігін анықтау құзырлы органдарға жүктеледі. Өйткені сыбайлас жемқорлыққа қарсы еріктілер аудиттік жұмыстарды бастау үшін тиісті хаттарды дайындап жатыр. Жанасыл Серікбол, Евгений Олейник, Ертіс Ақпарат.